Жаз келіп оқушылар мектептен босады, алайда бүлдіршіндердің жазғы демалысын сапалы өткізу маңызды. Қазіргі уақытта өңірдің әр мектептерінде жазғы демалыс лагерлері өз жұмыстарын бастауда. Бұл Павлодар қаласындағы номері 7 жалпы орта білім беру мектебінің жазғы сауықтыру лагері қазіргі уақытта бірінші кезеңі өтуде. 5 маусым күні басталған, 23 маусымға дейін жалғасады. Екінші кезең 26 маусым мен 14 шілдеге дейін жалғасады. Жалпы 290 оқушыны қамту көзделген. Лагердің жұмысын көңілді өткізу үшін басқа қалалық ұйымдармен, қаладан тыс басқа ұйымдармен келісімшартқа отырдық. Және өзіміздің жоспарымыз бойынша күнделікті және әртүрлі мәдени шаралар өткізіліп жатыр, спорттық іс-шаралар жоспар бойынша өткізіліп жатыр. Енді таңғы 9-дан балаларды қабылдаймыз, таңғы жаттығу, содан кейін 3 уақыт балалар тамақтанады, кешке ұйықтап тұрғаннан кейін балалар әртүрлі спорттық іс-шараларға, бассейнге түседі. Бұнда негізгі іс-шаралар түске дейін өтеді. Түстен кейін балалар спорттық эстафеталарға қатысады. Сонымен қатар ұлттық ойын түрлері де ұйымдастырылып тұрады. Жанасыл Серікбол, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.